Тағы да қайырлы күн массагет оқырмандары. Біз бүгін келесі дәрісімізді бастағалы тұрмыз. IELTS дәрісінің соңғы listening модуліндегі соңғы тапсырмалар жинағын ұсынамыз. Жалпы бұған дейін біз бірінші, екінші, үшінші бөлімдерін қарастырдық. Енді біз төртінші ең күрделі бөлімге көшіп отырмыз. Жалпы естеріңізде болса, мен осы listening модулінің, яғни тыңдау модулінің төртінші соңғы бөлімі шамалы күрделеу келеді деп айтқан болатын. Яғни ол жерде монолог оқылады, сосын монологта ғылыми терминдер араласқан бір мәтін, яғни сол ғылыми тақырыптағы бір ой өріс пікір айтылатын болады. Бұл жерде де осындай desert plants, яғни шөлде өсетін өсімдіктерге байланысты монолог оқылады. Соған қарай сіз 1-ден 31-ден 40-қа дейін жалпы 10 сұраққа жауап жазу үлгеруіңіз керек. Естеріңізде болса, біз өткен дәрістерде жалпы тапсырманы 2-ке бөлген болатынбыз, яғни 5-еу немесе 6-ау бір бөлек, кейін арада тағы да тоқтап тынығып алуға уақыт беріледі, сосын келесі қалғанын жалғастыратынбыз. Ал мұнда бәрі 1-ден 10 сұрақ 1-ден жазылған, және монологта арасында тоқтатылмайды. Демек, сіздің бұл тапсырманы жасауда қиындығыңыз еселенуі мүмкін. Сондықтан мұқият болыңыз. Алдымен біз тапсырманы тыңдап көрелік, содан кейін жауаптарына шетінен тоқталып өтеміз. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. In today's lecture, I'm going to continue our work on plants and talk about plants that live in the desert. Now, just a bit of background information first. As you know, about 1/3 of the world is covered in desert, and the sort of area they're found in is important. Deserts are usually created because the area of land where they lie is located in something that's called a rain shadow. Now, this is a region that's beneath a mountain range, and what happens is that the wind blows over the mountains towards the area, but as it does so, the air loses its moisture and becomes very dry. Because of this downwind location, rainfall often totals just a few inches a year, or in some regions, there's absolutely none. And you can imagine the effect of this. It means that whatever rain does fall evaporates quickly from the ground, and that makes the soil salty, and also leaves behind a whole range of other minerals as well. Now, despite this, deserts are home to many living things. In fact, they're second only to tropical rainforests in the variety of plant and animal species that live there. So, how do plants grow in a place that's so dry? Well, they're specially adapted to do this. In fact, many of the fascinating features of desert plants are adaptations. These are traits that help the plant survive in its harsh environment. And desert plants have two main adaptations. The first is that they have an ability to collect water and to store it. Some have large root systems and amazing internal water storage systems. The second adaptation is that they have features that can actually reduce water loss, and these are often very special leaf designs or additions to the plant structure. So, let's have a look at some examples. Desert plants often look very different from any other plants. Okay,
This first one is the Saguaro Cactus, which grows in North America. It looks a bit like an open hand with long fingers. This plant has a large network of roots that extend far, far away from its trunk, and these roots collect water after rain. Then the water's taken here to the green stem. This is where all its water is kept, and it keeps the whole plant alive until the next rain comes. It's a pretty, woody plant. In fact, its skeleton is actually used in building materials, so it's quite strong. This next plant is called the barrel cactus, named because it does look rather like a barrel. It can grow up to 1 meter in height, which is pretty big, and it has long yellow spines. Now, this plant has an interesting adaptation because its shape allows it to expand when it rains, hence the barrel, and store water in its spongy tissue. But then it shrinks in size during dry times as it uses the stored water, so that's a clever design. This third cactus, often just one plant reaching upwards, has these white hairs all over its surface. It's called the Old Man Cactus because of the white hairs, and these help the plant reflect the hot desert sun. So this adaptation is a water conservation aid, if you like. Another adaptation, not directly connected with water, but with survival, is found on something like the prickly pear cactus. There are hundreds of these in the Mexican desert. I'm sure you've seen them on films and adverts. Yes, so because desert plants store water in their spongy tissue, animals will eat them. So the plant has sharp thorns, specially designed to prevent the predator from being able to, well, get near it at all. Our next plant is called the desert spoon. This plant has long leaves that fan out, and they're very succulent because they can also store water inside. However, they're also usually very tough, and this helps keep the water inside and also makes them less tasty. Finally, we come to the aloe plant. This is one that many people keep in their homes. It's an attractive plant which has leaves that look and feel rather waxy. This surface behaves in a similar way to a plastic wrapper and helps the plant to hold the water in. It's a wonder plant, this one. Its juice has been used as a medicine for centuries, and even today you can find it in products on the pharmacist's shelves or in creams and lotions. Okay, well, we're going to take a closer look. Мінекей біз аудио таспаны тыңдап көрдік, енді жауаптарға бір шетінен тоқталсақ. Жалпы бастапқыда шөлдің қандай жерлерде пайда болатыны туралы жалпы тұрғыдан ақпарат берілді. Ол жерде background деді. Сізге басты мәселе, мысалы сізді тыңдаудан бұрын сізге 20-30 секунд сұрақтарды тапсырманы түгел қарап шығуға уақыт беріледі. Сол кезде сіз мұқият қарап, үлкен-үлкен сөздерге мән беріп, есте сақтап алыңыз. Мұнда байқасаңыздар, 3 бөлімге бөлінген: background, general adaptations of desert plants, examples of adaptations. Осыларға мән беріңіз. Себебі монолог оқып отырған кісі осы сөздерді айтқан кезде, демек сіз бір бөлімнен екінші бөлімге өткеніңізді білдіреді. Соған мұқият қарасаңыз, жауапты дұрыс таба аласыз. Мысалы, background деді, сосын жалпы тұрғыдан мысал ақпарат беріп кетті. Мысалы, мұнда deserts found in what is known as a. Мұнда байқасаңыздар синоним берілген, dry area. Дегенмен бұл жерде жалпы қалыптасқан термин, ғылыми тұрғыда қолданылатын термин айтылды. Rain shadow. Мұны сіз бір тыңдаған кезде шатасуыңызда мүмкін, себебі мұндай сөз тіркесін оған дейін кездестірмеген болуыңыз мүмкін. Бұл ғылыми термин. Жалпы
шөлдер жаңбырдан тасаланған жерде көбіне қалыптасады деп тұр. Яғни rain shadow, жаңбырдан тасаланған жер. Сосын annual rainfall if any amounts to a. Жалпы бір жылда қанша миллиметр жаңбыр жауады. Сол жайлы ақпарат беріліп тұр. Мұны annual жылдық жаңбырдың түсуі. Мұнда amounts to a few inches деді. Inch мұнда бұл ағылшынның өлшем бірлігі дюйм деген. A few inches бірнеше дюйм ғана деп келтіріп отыр жауап. Содан кейін үшіншісі soil contains a lot of salt and негізі other materials, other minerals деді. Сіз жалпы мұнда менің ойымша сіз other minerals десеңіз де болады, жай ғана minerals деп жауап қатсаңыз да болады. Ол қатеге жетпауы тиіс. Себебі жалпы тапсырмада біз мұнда жазбай кеттік. Мұған дейін де осындай тапсырмалар болған. Жалпы екі сөзден артық жазуға болмайды деген. Яғни write no more than 2 words or a number to each answer деген. Естеріңізде болса. Сол сияқты міне екі сөз. Одан артығы уже жауабы дұрыс емес болып есептелінеді. Келесі, general adaptations of desert plants. Мұнда they can, жалпы шөлде өсетін өсімдіктердің бейімделу процесі, бейімделуге қалай өздерін бейімделуге қандай қабілеттері бар, соған тоқталып өтеміз. Мұнда ол нақты айтып өтті, екі ғана бейімделу түрі бар деді. Мұнда they can and store water, яғни суды, олар суды жинай алады және сақтай алады деді. Мұнда collect болады. Мұнда монолог оқып отырған кісі нақты collect деген сөзді айтып өтті. Collect and store water, суды жинай және сақтай алады. Сосын they have features that reduce water loss, яғни әрбір өсімдіктің өзінің ерекше артықшылығы бар. Бұл артықшылықпен олар суды барынша аз қолдануға тырысады. Осындай жауаппенен біз екінші бөлімде аяқтап отырмыз. Одан кейін examples of adaptations деді. Мұнда байқасаңыздар жалпы барлығы ғылыми терминдермен келді. Мысалы, мынаның бәрі кактустың атаулары. Бұлардың қай жерде кездесетінінде кейбіреулері айтылып өтті. Расында, мысалы, Saguaro Cactus. Менің ойымша Америкада өседі деп айтты. Stores water in its, яғни суды қайда сақтайтынын сұрап отыр. Ол өзінің терең тамырларында деді. Яғни root болады. Store water in its root. Saguaro Cactus. Сосын barrel cactus. Barrel деген жалпы бұл бәрімізге белгілі, ол мұнайдың өлшем бірлігі, яғни бір баррельге деп айтып жатады. Ол қарапайым кәдімгі бөшкенің көлемінде болады. Демек, кактуста сол көлемді болып тұр, содан ол barrel деп аталады. Can shrink or according to the weather. Яғни ауа райының жалпы жаңбырлы немесе күн түсіп тұрған суық немесе ыстық ауа райына байланысты ол өзгере алады дейді. Мұнда біз жалпы монолог оқып отырған кісі expand деді. Біз де сол жауапты аламыз. Яғни ол ауа райына қарай ол үлкейіп, яғни ашылып, жабыла алады дейді. Expand or shrink. Яғни жаңбыр қажет болған, жаңбыр болып жатқан кезде ол ашылып су жинай алады. Содан кейін күн ыстықта ол суды сақтау үшін жабыла алады. Жалпы осындай кактустың түрі. Одан кейін Old Man Cactus. Мұнда бұны сөздерді тікелей аударатын болсақ, ол қартайған кактус, қарт кісі кактус болып аударылады. Мұнда жалпы бұған ерекше тоқталып өтілді. Не үшін атауы бұлай айтылатынынан да сіз жауапты таба аласыз. Жалпы жауабы мұнда white hair болған.
Has white hair that reflect the sun. Яғни күннің шуағын өзіне аз әсер еткізу үшін онда арнайы ақ шаштар қалыптасқан дейді. White hair деген қарапайым ақ шаш деген сөз. Осыдан келіп шыққан оның атауы Old Man Cactus. Одан кейін Pear Cactus. To keep away animals. Бұл жалпы ерекше тағы бір кактустың түрі деді. Мұнда кішкентай әдемі гүлдері бар. Сол гүлдердің ішінде су болады деді. Және ол суды көбіне жануарлар шөлдеген кезде азықтанады деді. Ал сол жануарлардан ол қорғану үшін мұнда ол sharp thorns деді. Sharp thorns. Яғни оның өткір инелері бар деді. Жалпы өткір тікенектері бар. Сонымен ғана ол жануарларды өзінен аулақ ұстай алады. Сол жайлы айтылды. Мұнда сіз синонимдерді келтіре аласыз. Spines деп. Негізі айтылған сөз thorns. Егер ести алмай қалып, логикалық тұрғыдан сол жауап дұрыс деп ойласаңыз, синонимдерін бірден қолданып кетуге болады. Dessert spoon. Бұл lips to reduce water loss. Бұл да сол суды аз қолдануға қандай қабілеті бар екені жайлы айтылды. Оның жапырақтары very tough деді. Мұнда кешіріңіздер, түбетістігінің нұсқасы қалып қойыпты. Very tough. Very tough to reduce the water loss. Сосын ең соңғысы aloe plant. Leaf surface acts like a covering and it keeps water inside. Мұнда жалпы пластик деген сөз естілді. Байқасаңыздар, сонда күннің ыстығынан қорғанып, ішіндегі суды, өзінің құрамындағы суды сақтай алу үшін оның жапырағының сыртқы қабаты, яғни беткі қабаты пластикалық қаптауға ұқсайды дейді. Сонда жауап plastic covering болады. The leaf surface acts like a plastic covering and keeps water inside. Мінекей осындай жауаптар жалпы өздеріңізге осыған дейін де айттым, бұл ғылыми тұрғыдан, ғылыми тақырыпта келетін бөлім. Бұған мұқият болып, әрбір терминді дұрыс жазуға тырысу керек. Сонда ғана сіз белгіленген ұпайды жинай аласыз. Мінекей өз жауаптарыңызды тексеріп көріңіздер, қаншалықты дұрыс жауап бергендеріңізге өздеріңіз куә боласыздар. Біздің осымен listening модулінің 4-ші бөлімі, яғни соңғы бөлімі аяқталды. Енді біз келесі дәрістен ендігі reading модуліне ауысатын боламыз. Біздің бүгінгі дәрісіміз осымен тәмам. Қош, сау болыңыздар.